40-қа келдім. Қу тіземді құшақтап әлі жүрмін. Сырықтай болған бойыма, алға ұмсынған кеудеме, дөп-дөңгелек бөксеме, қысқасы өзіме өзім риза болып, өмір сүріп 4-ші ондықтың есігін қағып, өмірдің көбі кетіп аз қалғанын білмей де қалыппын ғой. Енді тағы 40 жасайды дейсің бе? Мен өзі қазір қызбын ба, әйелмін бе? Мен қызбын. Тәніме еркек қол тимеген ұрғашымын. Әлсін-әлсін есінеп қойып елегізіп жатқан ол 40-тағы қырқылжың қыз Орынкүл оңашада өзіне өзі есеп бере бастады. Көк шыбық кезінде біреуді жақсы көрді, бірақ ол бас бұрмай кетті. Өзі де наздана қарап, күлімсіреп сөйлегенде бері бұрылар ма еді? Бірақ бәрін сезіп біліп тұрып, еркек көрсе қара тастай қататын да қалатын. Алматыдағы дарынды балалар мектебінде оқып жүргенде 10-шы сыныпта бір оқушы бала ерінен шөп еткізіп сүйіп алды. Ернінің сол жері шоқ басқандай қыж-қыж қайнап көпке дейін өзіне өзі келе алмай жүрді. Содан кейін сол баланы жеп көріп кетті. Ол қазір атақты математик, атағы жер жарған академик. Қазір оның сурет бейнесін баспасөздерден көріп, тірі бейнесі теледидар мен интернеттен қылаң еткенде ернін шүйіріп, өшпенділікпен қарайды. Жанының бір бөлшегі солқылдап, тәнін арамдап кеткендей көрінеді. Менің қатарларым шетінен үйлі баранды, ол қыздарын аяқтандырып, ат ойлап той жасап жатыр. Аттестат ала салып атқа қонып үшке бітіре сап, үй болғандар немере сүйіп отыр. Мен сол алгебраның соңына түсіп, жай бөлшекпен АХ-ты айналсоқтап жүріп, не есептің түбіне жете алмадым, не өмірден теңімді таба алмадым. Аурухананың жеке бөлмесінде жатқан Орынкүл күйініп кетті. Мұңын шертіп ақтарылайын десе, айналасында ешкім жоқ. Бір бөлмеде бір өзі. Жалғыз адамдық бөлмеге жат жұртта қалғандай жатқызып қойғанын қарашы. Бас жағында томпиған төрт бұрыш тумбочка, үстінде сорайған сарыағаш бөтелкесі, қасында бөтелкені күзеткен жалғыз жылтыр стакан. Жалғыздықтың бәрін бір басыма жазып қойған екен де деп өмірден өтіп кеткен анасын кінәлады. Шешесі қандай болса қызы да сондай. Шешесін көріп қызын ал дейді. Топырақ жамылғанына 10 жылдан асқан анасы өмірі отбасы туралы сөз қозғап, бір басыңды екеу қыл деп айтпапты. Өзі 10 бала туған батыр ана. 10 баланы асырау да оңай деймісің. Тек сырқат жеңіп, көз жұмардан бір апта бұрын басында күзетіп отырғанда, сенің де арығың тартылуға таяу деді күбірлеп. Ол кезде сыбай салтаң жүрісі өзіне ұнайтын. Тіпті баласының боғына тайып жығылып жүрген құрбы құрдастарын көрсе, жирене қарап, өзін солардан екі ел болса да артық санайтын. Сөйтсем, мен ақпай қалған арық секілді суға сусаған сорлы екенмін ғой деп жаны ауырып, пышаққа түскенде ғана өзінің осы жүрісіне есеп бергендей болып елегізіп жатыр. Бала шағам болса күн құрғатпай артымнан ағылып келіп жатар еді. Кезекпе-кезек басында отырар еді. Пышаққа түскенше 10 күн дайындады. Ең жақын деген екі жеңгесі, олардың бала шағасы келді. Пышаққа түсіп, ота жасағасын үлкен жеңгесі бір рет бой көрсетті. Содан кейін бір партада отырған сыныптасы келді. Онымен де шер тарқатып сырласқысы келіп еді. Кішкенемді балабақшадан, үлкенімді мектептен алуым керек деп өпеліктей ұшып қонып тез кетті. Ол айналасындағылардың бәрін кінәлай бастады. Әркім өзі үшін өмір сүреді екен ғой. Кешегі ха-ха күлкі, оңашадағы құйқылжыған әңгіме, тыртыңдап билеген көңілді кештердің бәрі қол бостағы қимыл құбылыс екен. Отау тігіп, от жаққасын әркім өзінше, шығарда жаны бөлек, достарың да бөлектен кете барады екен. Сенің ең жақының, неке суын бөліп ұрттаған серігің мен тұла бойыңнан жаралған перзентің екен деп, Орынкүл шекесіне сұқ саусағын ұшын қадап, қиял кемесі орнынан жылжи бергенде, анасының мүләйім даусы құлақ түбінен сызылып естілгендей болды. Ол да сонда өз секілді төсек тартып ыңырсып жатқан. Сонда анасы айтқан жалғыз ауыз сөздің жауабын іздеп өз жанын өзге тергеуге салды. Арығың да тартылуға таяу, 30-дан асса да соған мән бермепті. Енді ойласа, бұл сөз қыз құзырың бітіп, перзент әкелер жолың жабылып, енді қайтып етегіңді көтермейтін сақа әйел болдың деген сияқты. Ол көшедегі суы тартылып, қаңсып тұрған арықты көз алдына әкелді. Шөп-шалам, өсіп күл қоқыстан көрінбей қалған лас арна жүрегін айнытты. Оның қасындағы сылдырлап су ағып, жыбыр-жыбыр майда толқындар лекіген арық қандай көрікті. Одан аққан су қауындықтағы көк пәлекті көмкеріп, жеміс-жидекті құлпыртып, әсіресе есік алдындағы қос түп өрік гүл ашып, жұпар шашқанда дүние өзгеше түрге еніп келетін. Осы көріністің бәрін көз алдынан таса қылып Алматыға кетіп, дарынды балалар мектебінде оқып оны тауысқанда неге жеттім? Оның көз алдындағы тағы да тақтаға бормен жазылған АХ 2 елестеді. Х математикадағы белгісіз мөлшер болса, Мен өмірдегі шешуі жоқ жұмбақпын. Айық жұмбағы көп өмір болса, шекесіндегі екі сан сияқты екеу болып, біреумен қол ұстасқанымда ғой. Сол екі саны мен үшін тек тақтадағы жұмбақ екісінің шекесінде тұрып қалды деп өкінішіне толы ойы он саққа бөлінгенде есікті серпіле ашып, емдеуші дәрігер Орынбай кіріп келді. Жаңағы жан ауыртқан қиял мен әртүрлі елестер сытылып кетіп, айналасы аппақ әлемге малынып, қарсы алдында орта бойлы, дембелше келген ат жақты құс мұрын жігіт тұрды. Қалай Орынкүл қыз деді де, әй-шайға қарамай, үстін жапқан ақ жайманы сыпырып тастап, қарының ота жасаған жерін алақанымен басты. Осылар оташылар ұятсыз, ең болмаса ішіңді аш деп айтпай ма? Әй-шайға қарамай жамылғыны жұлып алды. Жұрттың бәріне сөйте ме екен? Әлде тек мен ғана басына ма екен? Басы бос, ешкімі жоқ сорайған соқа бас деп басынатын шығар. Алақанын тыртық боп бітіп келе жатқан жараның орнында қойғанда жаны жай тапты. Алақаны қандай ыстық, әлде келерде бірдеңе жағып келеді ме екен? Дәрігерлердің өз заңы бар ғой. Орынкүл жалғыз басты болғасын ба, күдігі соңынан ілесіп жүреді. Әлде сенер ешкім болмай, әр нәрсенің әрісін ойлап үйренгендіктен бе, қашанда ақиқаттың қасынан күдік іздеу өзіне өзі келіп, кәрі қыз атанғалы бергі дағдысы. 3 күннен кейін шығасың. Шығардан бір күн бұрын айтамын. Бір рет көк дәрі жағамыз. Сосын көк дөнендей бүлкілдейсің деп тез-тез сөйледі де шығып кетті. Жауырыны қандай жалпақ, қолы қандай ыстық, бірақ осы кісінің сөз сарынына түсіне алмайды. Әсіресе алғаш алдына барғанда ештеңе ұға алмай дал болған. Өзінің күн сайын аяғы ауыр әйелдердей іші көтеріліп келеді. Ол бірден неше айлық деді. Бұл жауап бере алмай бұйығып, басын төмен сала берді. Неше айлық деймін? Неше айлығы несі? Мен екі қабат емеспін ғой. Ішін ұстап көрді де, ешқандай демалған белгі білінбейді. Басқа жағын демалып тұр. Ол да шаршаған дегенде өң жүзі алаулап, жерге кіріп кете жаздады. Анализ тапсыр деп тілдей қағазға бірнеше жолдама жазып берді. Соңынан рентгенге түстеп тағы да бір белінде қызыл жолағы бар айрықша қағазға шимайлап қолын қойды. Сөйтсе, бұл жатырды тексеретін ерекше жолдама екен. Бәрін бітіргесін қайтып кел. Шүпірлеген қағазды ұстап бөлмеден шықты. Қандай ұятсыз дөрекі адам деп жек көріп шыққанымен қазір ғана қасынан кеткенде шамалы тұра тұрғанда ғой деген бір әулекті сезім әуреге сала бастады. Сол кездері бетінен басып, ағаларының үйіне бара алмай қалды. Іші көтерілгенін көрген жұрт некесіз буаз болды деп біреуі болмағанмен, біреуі сайқымазақ күлкіге салып, сан құбылтары сөзсіз. Үлкен жеңгесі оңашада аяғың ауыр емес пе деп таң қалып, әрі қайсар қайын сіңілісінің табиғатына жат қылықты жақпай қалам ба деп жалтақтап сұрап еді. Жұрттың бәрі солай ойлайды, білмеймін. Өзімнен өз көтеріліп барады деді төмен қарап. Содан жеңгесі аяқ астынан бәйек боп жан-жаққа телефон шалып, біреу арқылы осы дәрігерді тауып берді. Сол жол тілінен де қолынан да келетін жанашыр жеңгесіне наз айтты. Осы жасқа келгенше жігітің бар ма деп сұрамадың деді, жанарын төңкере қарап. Ол болса, қыз-ау, сені туған сіңілімдей көрдім, көбіне Алматыда жүрдің, жігіт деген ас түсіңе түсіп жүрген жоқ па? Айтпады дейсің. Апам ғой бізді осылай артық сөз айтпауға үйреткен деп, қайын енесін кінәлап сөйлегенде сөз алдында аузы ауыр көзімен томаға тұйық отыратын анасы көлең етті. Содан аты жөні жазылған қағазды қолына ұстатып алабұртып көргенде адамды осы оташы Орынбай Айтуаров еді. Жұрттың бәрі қолы жеңіл деп кәсіби шеберлігіне тәнті екен. Тіпті ауруханада жатып 10 күнде байқағаны осындағы төмен етектілердің бәрі оны көрсе басын иіп бәйек бола қалады. Ақ желең жамылған кәсіби дәрігердің де, инесін денеңе қадап, дәрі қытқан медбикелердің де бұл дегеніне ерекше бір ынтық сезіммен елпелектеп қалады. Тіпті еден жуушы ең төменгі қызметкерлер де қарап жүрмей, қызыл ернін жыбырлатып іштей қызыққан көңілдерін білдіріп жүреді. Оның адами қасиеттерін, пышақты бағындырған кәсіби шеберлігін бәрі мойындап, бір-біріне жарыса айтқанда ауыздарынан су тамады. Орынкүлге жасаған жақсылығы да бір басына жетіп артылады. Ешқандай дәрі сатып алған жоқ. Әйтпесе кісі жанынан басқаның бәрі сатулы заманда дәрі-дәрмектің бәрі аурудың мойнында, бала-шағасының аузынан жырып, шыбын жан үшін шырылдап шипа іздегендер қаншама. Өзін неге жеке бөлмеге жатқызды? Соны бір сұрағысы келіп еді, аузын аша алмады. Әлгінде көз алдын әртүрлі елес торлап, анасының сөзі құлағына естіліп, көңілі алабұртып жатқанда, кіріп келгенде де қызыл тілдің ұшына сауал үйіріле берді. Жалғыздығым аздай-ақ, неге жалғыз жатқыздыңыз деп қайсар көңілмен наз айтқысы келгенде, Көрген түстей сытылып есіктен шыға берді. 40-тағы қыз осы бір қолы жеңіл болғанмен, аузы ластау, еркектің құр әшейін болса да қасында тұра бергенін қалайтын сияқты. Тіпті қазір көңілі әрі-сәрі болып жатқанда тағы бір кіріп келсе ғой, қалай сөйлесе де көтерер едім деп, жақындағы адамды алыстағы сағынышындай бір көруді армандап жатыр. Маған ақ жақсылық жасаған жоқ, соның бәрі жеңгем арқылы болса да. Ота жасағасын бір күннен кейін саған витамин жеу керек деп 3 қызыл алма мен 3 лимон салынған жылтыр дорбаны салбыратып ұстап кеп бас жағына қоя салды. Кешеге дейін бас жағындағы жеміске қараған да жоқ, жалпы тіл үйірген тәттіні о баста жей алмайды. Жұрт қауын мен қарбыздың үстіне түсіп, тамсанып жатқанда бұл бір тірлік, жеп тойдым деп аузы басын сүрте бастайтын. Өмірде соншама тойымды боп, жаралғанына дәл қазірде біреуді кінәлағысы келіп, қолын созып томпиған тумбочканы ашып, бір алманы саусағына іліктіріп, бас жағындағы ақ сүлгімен сүрте сап, қырт еткізіп, ақ тістерімен қыршып алды. Қандай тәтті, неге алмай жемей жүргенмін? Алматыда дарынды балалар мектебінде оқып жүргенде алма жинауға апаратын. Сонда жұрттың алма жеуден ауыз тынбайтын, сөмке-сөмке қылып жатын орынға келетін. Бұл бір алма жеп, бір артық алма алған емес. Мынау қандай тәтті, иісі қандай керемет. Дөп-дөңгелек апорт лезде таусылып қап, томпиған тумбочкаға жылтыр қалтаға тағы да қол созып еді, сырты бүдір-бүдір боп лимон ілікті. Лимон қышқыл, оны шаймен ішемін. Орынбай ағай бір нәрседе жемеймін деп тағы бір алманы алып, асыға қырт еткізгенде маржандай тісі майдалана кесіп түсті. Бұл да тәтті екен. Қазір Орынбай ағай әкелген лимонмен шай ішемін. Ол жаймен кереуеттен көтерілді. Іші төмен түсіп, бұрынғы сыптай қалпына келіпті. Бұл жатыр түтікшелерін қаптаған сарысу, содан ісік пайда болған. Бұны сылып тастаймыз деген Орынбайдың даусы құлағына келді. Сөз бұйдайға салмай сылып тастады. Бұл неден пайда болған кесел деп, ота жасардан бір күн бұрын қасына келіп, көңіл күйін білгенде сұрап қалды. Бұл табиғи қажеттілік бұзылғаннан болады. Түсіндің бе? Жоқ деп есеп шығарғандай нақты айтты. Әйелдік міндетіңді уақытылы орындамағаннан болады. Тағы да төмен қарады. Бұл кісі менің қыз екенімді білмей ме? Әрине білмейді. Мен де бір деп өзін өзі кінәлады да, не де болса, ағам мен жеңгемнің алдына ішім көтерілмей тезірек жетсем екен деп асықты. Тәй-тәй басып қызыл еденге табанын тигізді. Қазір әжетханаға барып келгесін лимон сап шай ішем. Лимонның дәмі қышқыл, сонда да ішем. Ішіп отырғанымды көрсе ғой, тіпті бірге ішсе ғой деген масаң сезімде мазалап, маңында шыр айналып жүріп алды. Бір тәтті бір ащы екенін біліп тұрып, бірге әкелгенін қарашы, менің тірліктегі үлесім осындай ғой деп, әдеттегідей кәрі қыздың әуенімен бастай берді де, өзіне өзін сап тыйылды. Ащы болса да ішемін, өзі әкеліп тұр ғой. Есікке жақындай бергенде босағадағы үйрек тұмсық дәрет сындырғышты көріп, жиіркеніп кетті. Бұны да көрдік. Енді барар жерге өз аяғыммен барамын. Кеше келгенде енді тұруға болады дегенсің. Сықырлап есік ашылды. Отадан кейін аурудың өз аяғымен жүріп, әжетханаға бару үлкен олжа. Бұл дәрігердің мерейін өсіреді. Дәліздегі мейірбике бөлмесінің есігі ашық. Өз деген Орынбай ағасы екі ақ желеңдінің ортасында жайбарақат шай ішіп отыр. Тәй-тәй басқан сәбидей қызыл еденді қуана басқан емделушіні көріп, ол да қуана қарады. Бүгін тәй-тәй бассаң ертең аяғыңды көтересің деп, бұған қарап айтқан дөрекі сөзі зыңдап құлақ түбінен өткен кезде оны қасындағылардан қызғанып кетті. Кібіртіктеп басып бара жатса да жан дүниесі атойлап, анау бірге шай ішкеннен екі әйелден арашалап алғысы кеп, бойына ересен бір күш бітіп, адымын ширата түсті. Орынкүл моншадан келді. Пышаққа түсіп ота сәтті болып өзіне өзі келгелі ағыл-тегіл боп терлеп алғаш жуынуы. Жатыр қуысынан түйдек-түйдек арам ет пен сарысу шығыпты. Кесел кеткесін тұла бойы жеңіл тартып, ауырлықтың бәрі артта қалып жаны жай тапты. Басқан ізін аңдып жүретін қазақы жердің жеңіл ауыз сөз уарлығына да мысал болмай, пәледен тез құтылды. Аға жеңгеңнің ар ұятына масыл болмай, бәрінің сәтін салды. Ол осы үшін-ақ оташы Орынбайға ырза. Тіпті өзін оның алдында өтелмеген парызы бар пендедей сынайды. Ырзалығын білдірмей, десе көңілі ырық бермей, оның алдында тілін тістеп қалады. Моншаға терлеп түсті. Арам тер қысып барады. Ағыл-тегіл боп бітеліп қалған нүктенің бәрі ашылды. Буға кірмес бұрын тазаланып, тұла бойындағы кір атаулыны кетірді. Иіс сабын жағып, жөкені көпіршітіп алып, әлсін-әлсін сымдай тартылған денесін сықылады. Қарын тұсында тартылған қол басындай сызық бірте-бірте көмескіленіп барады. Тіпті пышаққа түскенін қадалып қараған көз болмаса, екінің бірі біле бермейді. Сол дене тыртығын білетін біреуді ертең үйіне қонаққа шақырды. Тақырыбы не деп еді, тағы да сасып қап, үйді көрсетіп дәм татқызу деді. Тақтаға шыққан баладай таңдайы тақылдап, қай шамада, өзіңізге қай шама ыңғайлы, жарайды, сенбіде кешкі 18-де. Содан бері алабұртып мазасы кетті. Дастархан мәзірін дайындап, шөп-шаламнан иілтіп, үйшік тұрғызды. Жалғыз болса да ас әзірлеуіне қолы жеңіл, бармағы бал деді. Жеңгесі де қадірлі қонағы келгенде өзін шақырып алып қазан ошақтың басына қояды. Орынкүл басқан палау өзбектікінен бірде кем емес, деп жегендер бас бармағын шошайтады. Шынында да өзі басқан палаудың дәмі таңдайдан кетпейді. Сыр күріші ел ырысы деп осы жолы да палау басуға әзірленді. Ет берсем, алдына бас тартуым керек. Маған ол кісінің үйіме бас сұққаны керек. Әуелі моншаға баруға бекінді. Денеге кірден арылса, өмірді жаңаша бастайтын секілді. Әр барған сайын тұла бойы жеңілдеп шығып, көшені сергек адыммен аттайды. Бұл жолы жеке бөлмеге алды. Дене тыршығын ешкімге көрсеткісі келмеді. Буда отырып бусанып, өзімен өзі боп сырласқысы келді. Ыстық су бойын босатып, әртүрлі маужырап барады. Есігінен кіріп келе жатқан ақ желеңді оташын елестеткенде тіпті тұла бойы босап, бір жылан жыбырлап, көкірек тұсынан төмен жылжыды. Денесін жиырып, бір уыс боп кіндік тұсына тұрып, керіліп созылып тағы да жоғары өрмеледі. Қос анарының ортасына келіп, басын көтеріп, екі анарының ұшына шошақ тілін кезек тигізгенде тұла бойы жылан шаққандай дыз етіп орнынан ұшып тұрды. Қой шығайын, ол ақ желеңмен келмейді ғой деп, енді ақ көйлек, қара костюм, қызыл галстук таққан бейне есіктен кіре берді. Оның ақ желеңсіз жүрген кезін көрмепті. Шығайын, бір түрлі бойым босап бара жатыр. Қонағымды күтейін. Ағыл-тегіл боп аққан терін сүртті де, денесін, жан дүниесін жеңілдеп моншадан шыққанда, енді туп-тура бір тәуліктен кейін онымен кездесемін деп көңілін демдеді. Үйге келгесінде төсекке жайбарақат жата алмады. Буда отырғаннан бетер бусанып, көкірек тұсында желп-желп еткен жылы леп есіп бүдір жоқ бір дөңгелек тұла бойында зыр қағып жүріп алды. Сол қос анардың арасынан төмен түсіп, кіндік тұсқа жеткенде шымбұлақтан шым-шымдап шыққан мұздай судай бір нәрсе шымыр ете қалды да, өз-өзінен бұрқ-сарқ қайнап тұрып алды. Сосын әлі дөңгелек қайта шырайын алып, бәрін басып-жаншып, ақ тамаққа қарай өрлейді. Көз шырымын алсам да, кірпік айқастырып еді, ұйқының ауылы тіпті алыс көрінді. Көзін ашып қалғанда керуетімен қатар жер бауырлап жатқан қарала мысықты көрді. Жер бауырлап алып, тырмысып жаймен жылжиды. Ұрғашы мысық, маужырап жүр, обалақ. Бір апта ұстай тұршы деп көршісіз тастап кетіп еді. Осы көршімде қызық деп, әдеттегідей жалғызлікті кәрі қыздың мақымына сап біреуді кінәлай бастады. Өзі үбірлі-шүбірлі, өзінің бір аяғы ақсақ, комбайн айдап жүргенде байқаусызда мертіктіріп кесіп тастап темір аяқ салған. Өзінің 8 баласы бар, қыдырудан қолы тимейді. Ақсақ болса да менен бақытты. Бір қойды да жер бауырлап тырмысқан мысықты аяп кетті. Жанын қоярға жер таппай жүр ғой сорлы. Бір аптадан кейін келем деп еді, бір басында бірнеше үй бар. Осы үйді де ардагер ретінде атын атап тұрып әкімшілік берген. Қыздары кезек тұрады. Көбіне бос. Мына мысыққа обал. Бұны неге ауылға апарып тастамайды екен? Келгесін айтамын деді де, бір ой төбе құйқасын тағы да шым еткізді. Тышқан ауласын деп тастап кеткем деген ашық көңіл әйелдің нақты жауабы құлақ түбінен саңқ етіп, ойының быт-шытын шығарды. Ақсақ болса да сол менен бақытты. Лездемде келген тағы бір тосын ой көңіл қаяумен 62 тамырды тырналаған тікенді суырып алып кетті. Ертең оташы Орынбай Айтуаровпен кездесем, ол менің үйіме келеді деп өзін өз төмен етектілердің ішіндегі ең ілкімдісі санады. Бойында бір шалттықпен ұшып тұрды да, ас үйге кіріп сәбіз аршуға кірісті. Үпшүкір қоңырқай сәбізді пышақпен қырып, жұмырлап жалаңаштап отырып, бұл дүниеде дегені болған біреу болса, мен шығармын деп өзін өзі көкке алып ұшты. Оның келуіне бір тәуліктен де аз уақыт қалды. Есіктен кіріп келе жатқанда қалай қарсы алар екенмін деп, бір ой санасына тақ еткенде, сабы жуан үшкір пышақ қолынан түсіп, резеңке еденге гірш ете қалды. Қызыл сәбізді алақанына қысып ұстап, қалған Орынкүл мен осы қайда тұрмын деп қобалжыған көңілін басу үшін бір жұтым суды сіміріп сап, теңселіп тұрған пышақты жұлып алып, жалт етіп сыртқы есік жаққа қарады. Қона жатуға бола ма дегенде Орынкүл сасып қалды. Қонақпен қосылып ішкен 100 грамм коньяк тұла бойында арлы-берлі жүгіріп, жүрегі қатты дүрсілдей бастады. Алмас қылыштың үстінде отырғанда ойымды қалай дөң бастыңыз деп, көзін төңкеріп бір қарағанда, енді бір 100 грамнан алып қояйық, сосын төсек сал деді қонағы. Орынкүл қонағы құйған Коньякты жартылай ішті де, асып-сасып рюмкені қойғанда оны су толы маңғаз фужермен соғыстырып алды. Бұл кісі мені қыз емес деп отыр ғой. Мен қызбын, 40-қа келсем де қызбын деп қызу көңілмен іштей қайталап ыдыс-аяқты жинауға кірісті. Қонағы балконда тұрып түнгі қаланың ызғарлы желін жұтты. Төсекті салып болып диванда отырған қонағының қасына кеп, дайын деді. Берілген тапсырманы тап-тұйнақтай қып орындап, жақсы сөз күткен оқушыдай емексіп. Бұл оның бала күннен бергі дағдысы. Сен өте ұқыпты әйелсің, ұқыпты есепшісің деді, қолын созып өзіне қарай тартып. Иықтасып отырғаннан кейін, неге осы кезге дейін бас есепші болмай жүрсің? Әйелсің деген сөз тағы да шаншудай қадалды. Мен қызбын, 40-қа келсем де қызбын деп ішінен әлденеше қайталады да, сауалына қызу көңілмен жұлқына жауап берді. Бас есепшілікті қайтем, ол қай басыма керек? Физмат мектебін 5-ке, институтты қызылға бітіргенде жетпегенім бас есепшілік пе? Кімді асырай алмай жүрмін? Таусылма, пессимист болма деп, ол қараңғы бөлмеге қарай жеңінен тартты. Қыз ілесе берді. Қорқып тұрсың ба? Не болды сонша еркек көрмегендей? Ол дір-дір еткен бәденді қыздың шашынан сипады. Орынбай аға, мен 40-қа келсем де қызбын. Ертек айтпаңдаршы осы. Біздегілер де шетінен ертекші дегенде көз алдын ауруханадағы ақ желеңді үлкен кіші әйелдер кес-кестей бергенде жан дүниесі біз сұғып алғандай шым ете қалды. Іле шала қыздың жан даусы шықты. Тәні ауырғанмен жаны рахат тілеп жатыр. Пышаққа да түсті, ақыры сәтті болды. Енді соның бәрін артқа қалдырып жаны жай тауып, дүниеге тоят сезіммен қарасам дегендей іңкәрлік бар. Арығың әлі тарылмаған екен ғой, 40-қа келсең де. Осы сөзді екінші рет естіп отыр. Алғаш анасының аузынан шыққанда таң қалып еді. Енді қайдағы бір еркек түн жамылып тұрып тағы да айтты. Ол жуынуға кеткенде Орынкүл әлі толық жиналмаған дастарханнан 100 грамм коньякты сіміре салып, жылдам басып келіп, менің жаным сізбен болғанды қалайды, деп ебелек қағып қараңғы бөлмеде ербең етті. Етегі лас кездегі әйел еркекке өтініш айтпайды, кел сонда да деп жеркене сөйлегендей болды. Қыз дәуренмен қош айтысқандай құлындағы даусы құраққа шықты. 40-қа келгенде естілген жан даусына біреудің пердесін өз қолымен ашқан пенде де сене алмай тұр. Жан даусы шығып, ыңырсып ыңыранып жатқан әйел түсініксіз бір сөз естіді. Менің моншағым қалай екен? Ол бұл сөзді ана тілінде айтпады. Ұлтаралық тілде кәсіби сөзді қолданды. Әйел түкке түсінбеді. Еркек шырт жеткізіп шамды жаққанда дене мүшесінде дөңгелектене жабысып тұрған жып-жылтыр темір моншақтарды көрді. Осы үшін-ақ бәрін соңымнан қалмайсыңдар. Сен де кірің жоқ кезде шақыруың керек еді. Асығыстық істедің. Кеше ғана моншаға түскем, сіз маған сенбейсіз бе деді, күбірледі, денесін қозғалта алмай. Ертек айтатын жас емессің. Менің моншағым жас, кәрі деп таңдамайды дегенде денесіндегі дөңгеленіп тұрған темір моншақтар өзінің мөлтілдеген көз жасындай көрініп кетті. Ол су сарылдатып жуынды да, қоштаспастан сыртқы есікті ашты. Үй жайы бар ғой, тезірек жетсін деді де төсектен тұра алмай жатып, оташыны содан кейін көрген жоқ. 2 рет тәнін жараласа да, дәл осы адамдай жан жәннатқа бөлеген тірі жанды таба алмады. Тек 40-та куә болған құбылысына сенбей кеткеніне шашиды. Сары майдай сақтаған қазынам шынымен көз алдау болғаныма деп өкінеді де, ененің орны жазылғасын тағы бір иіліп болған істің бәрін аңыздай қып айтып берсем деп үй іргесіндегі адамды алыста жүрген жолаушыдай аңсай ах ұрады. Кабельді теледидардан Ресей жақта тәніне моншақ таққан біреудің қыз зорлап ұсталғанын көріп қалды. Оны ешқандай ұрғашыға да, қиянатқа да қия алмайды. Сырттай иемденіп жүрген көрінгеннен қызғанатынын қайтерсің. Әңгіменің соңы.